12 жасқа толған балаларға арналған. Өтсем де қалқып айтып, шалқып айтып, кеткен жоқ баранымды сарқып айтып. Мен кетем, соңында қала берер, айтылмаған әнімді халқым айтып. Композитор, ақын, журналист, көсем сөзші Талғат Атшыбаевты еске алуға арналған айтылмаған ән кеші. Thank you.
Қайырлы кеш, қадірлі әлеумет. Шайырдан шыққан сансыз шайырдың бірегейі, артында қалған санаулы әнімен күллі Қазақ сахарасына танылған талант. Маңғыстау баспасөзінде мөлдір от шерік. Тұнық суреттері арқылы атын алтын әріппен жазған журналист, көсем сөзші, Маңғыстау теледидарының алтын қорына тамаша репортаждар мен деректі фильмдер қосқан жүйрік тележурналист Талғат Атшыбаевты еске алу кешіне қош келдіңіздер. Дауыл соқса да қозғалмайтын, сан сапырлыс болып жатса да сабырын жоғалтпайтын Талғат Әскербайұлы, жаратқан бойына дарытқан соншама мол таланты бола тұра, арындап алға ұмтылып көрмеген, кешегі өткен қоңыр шалдардың бір тоға мінезінен қапысыз сіңірген азамат еді. Қанша өмір сүрсе, сол ғұмырдың бәрін шығармашылықпен өткізген. Маңғыстаудай түбекте жатса да, қаламы жүйрік саңлақтардың қайсынан да озақ соқпайтын ақ мылтық жазарман болып өткен Талғат ағаның тұлғасы аласармас биік. Сағаты соқса да, халқымен бірге жасасып, әні айтылып, сөзі сөйленіп келе жатқаны соның айғағы. Бүгінгі кеш өмірі сөзбен саз боп қатар өрілген дегдар азаматтың өмір жолына шығармашылығына арналады. Талғаттай талантының құрметіне жиылған көпшілікке мың алғыс. Ардақты ағайын, дәл қазір ортамызда Талғат ағаның асыл жары Дүзел апай мен ұрпақтары қатысып отыр. Ендеше бір құрмет көрсетіп қояйық. Қошеметтеріңіз. Қадірлі көрермен, бүгінгі кештің шымылдығын Талғат Атшыбаев қарналған әдемі жырмен ашсақ деп тұрмыз. Өзі өлең өнеріне ден қоймаған соң, көпшілік жұрт Атшыбаевтың ақ мылтық ақын екенінен аса қатты біле қойған жоқ. Ғажап әндеріне сөзді өзі жазғаны өз алдына, қажет кезде жаныңды жадыратып жіберетін мөлдір шумақтарының әрдайым дайын тұратынын замандастар әлі күнге дейін еске алады. Қадірлі көрермен, бүгінгі кеште Талғат Әскербайұлының таудай тұлғасын сөз етеміз. Журналистік, композиторлық, ақындық қырларын әңгімеге арқау қыламыз. Сондай ақ Талғат ағамызға арналған өлеңдер, замандастар мен інілерінің лебізін тыңдаймыз. Әрине, Талғат Атшыбаевтың көкірегін жарып шыққан тамаша әндерді тыңдап, жайсаң жанды бір еске алатын боламыз. Талғат Әскербайұлы туралы қанша айтсақ та аздық етері сөзсіз. Сол себепті Талғат ағамыздың ізбасар інісі Бақтыбай Жайлауды сахна төріне шақырамыз. Құрмет, қошеметтеріңіз. Ой, кешегі есіл ер Талғат ақын, талантты талғамымен талғататын, жүректен ән перзенті туарында шабыттан толғанатын, толғататын, жырбағы тебірентіп әз жүректі, ырғағы қатар келіп саз дүретті, құстың қос қанатындай егіз өнер талайды тамсануға мәжбүр етті. Жантөре күмбірлетсе шалқыманы, жұпары масайтады аңқымалы, ән төре шырқап салған шалқымалы, көңілді жасартады толқымалы. Сазымен өлең өрсе шайыр қатар, оясыз жанның өзін ойыр қатар, сағыныш жүрегі бар адамдардың балқытып тұла бойын байыр қатар. Болса да бәйгелердің алды дара, жүйріктің жанына көп салды жара, бас бермей жас көрсетпей ағып өтті, топ кекілді күдіре жалды қара. Сондағы сайран дәурен аңыз бүгін, ағызды көк жұлдыз нұр тамызды түн, арысты аңсамасақ жоқтамасақ қазаққа қайта берер абызды кім. Шашқандар
Жүрегі сағыныш пен мұңға толы, жанары мейірім мен нұрға толы, кеудесі күмбірлеген домбырадай, көкірегі сұлу саз бен жырға толы. Үйрендің қаратаудан, боздаладан, кезің жоқ, халық жайын қозғамаған, талғатты жұмыла жұрт деп біледі, өнермен ортасынан озған адам. Сөзіміздің басында Талғат қанша жыл өмір сүрсе, сонша жыл шығармашылықта жүрді дегенбіз. Тарқатып айтсақ, Талғат Әскербайұлының бойындағы сөзбен саз топырақтан жұққан талант дегенге тоқтар едік. Қаратаудың бауырынан өнген, мың бұлақ сылдыры тербеткен шайыр ауылы әуелден талантты ұл қызға кенде болып көрмеген. Әскербайдың ұлы сол таланттардың көшіне ерте ілескен нар бота еді. Мектепке барғаннан ақ көзгеленген, өйткені өзі қатары көп бала әріпті енді танып отырған кезде Талғат Әскербайұлы кітап қана емес, алдына келген газет пен журналды талғамай оқып, мазмұнын айта беретін ерекше бала болады. Ауылдың алтауызын айтып өскен Талғат аға есейе келе өз жанынан ауыз екі өлең шығарып, тапқыр сөз, ұтымды қалжың арқылы замандастарының қошеметіне бөленеді. Оралдың педагогикалық институтын бітіріп елге оралған жылдар Талғат Әскербайұлы
талантының жарқырай көрінген кезеңдері. Аудан орталығы шетпеден шығып тұрған Жаңа Өмір газетінде Әзірбайжан Қонарбаев, Бірғали Байекеев, Қыдырбай Тұрмағамбетұлы секілді жайсаңдармен бірге қызмет еткен Атшыбаев бұл ортаның да көркін ашып, шырайын кіргізеді. 1994 жылы атақты ақын Темірхан Медетбеков Маңғыстау телеарнасына басшылыққа келіп, сол жылы Талғат Атшыбаевты Ақтауға облыстық арнаға қызметке шақырады. Атшыбаевтың бұл жердегі қызметті қайраткерліктері қалың көрерменнің көз алдында. Соқталы-соқталы хабарлар дайындап, естен кетпес әдемі репортаждар әзірлеп, көпшіліктің көңілінен шықты. Телеарнаға келгеннен кейін жастардың бәріне аға, ұстаз болды. Журналистік шеберлігімен де, алғауыз адамның қалпымен де, үлкен кішіге бірдей сыйлы, қадірлі қалпында, абыройын гірлетпей, асқақ қалыпта жүрді. Енді өткен күннен сыр шертер арнаудың да сәті келген сыңайлы. Сахнаға Талғат Атшыбаевтың үзеңгілес досы, Маңғыстау әдебиеті мен мәдениетіне Талғат ағамызбен бірге еңбек еткен ақын, жазушы, композитор, сатирик Ерекен Қорабаевты шақырамыз. Құрмет, қошеметтеріңіз. Шетпеде бір ағамыз айтады деп еді. Той басталайын деп отқанда асабаға, шырағым маған сөзді бірінші берші. Айтпесем мен қызық болуым мүмкін, сөзді ұмытып қалуым мүмкін. Сол айтқан бірінші ұмытып қалмай тұрғанда, онда мәдениеттің басында жүрген біздің ауылдың жігіттері Әбілқайыр саған, Ақмаралға, Зылихаға бәріңе өзім шын жүректен алғысым айтқым келіп тұр. Рахмет сендерге мына біздің Талғатты ұлықтап жатқандарыңа. Енді Талғат дейтін екеуміз бір ауылда өстік, оны жұрттың бәрі біледі. Осы жерде отырған 90% біледі. Талғат екеуміз былай мұсылман болғанмен онша діндар адам емеспіз. Себебі Талғат айтатын еді, ораза ұстамаймыз, намаз оқымаймыз, ана дүниеге не бетімізбен барамыз деп. Енді ол жақтан қайтып келген Талғат жоқ, соған қарағанда ол жақта да бар деп ойлаймын. Енді ол өлеңдерін мысалы біреуге көңіл өтпесе, біреудің өлеңдеріне жаңағы назар қап бір ренжіп сүйіпқандарды айтатын еді, дәмбесін ән қой, дәмбесін өлең қой деп. Сосын мына біреулер айтады, мына адам қайтқаннан кейін оның әруағы келіп жүреді, сол маңайға жаңағы атын атағанда деп. Мүмкін Талғат келіп қарап, сыртымыздан қарап тұрған шығар, мен мына өлеңімді оқып берейін, сен кет кел деген. Өмір көшкен керуен көш секілді, қалғанымен ергені көп секілді, сен кет келі сөз қылып елең етер өзгерістер бәлендей жоқ секілді. Баяғыдай жандығын елептейді, баяғыша інілер түрлет дейді, алға алдына сараңдау ақ жаңбырдың қайда қалай әлінше жер көктейді. Тұрағынан кеткенмен жылысып аң, елің жосып көшкен жоқ ұлысынан, жер жаңылмай айналып тоғырынан күн шығып тұр баяғы шығысынан. Түйреске көз салса қайдағылар, куә болар қай жанның айғағы бар, біреулердің жұлдызы жоғарылап патшалардың тағынан тайғаны бар. Жас келіп ағаның кеткені бар, енді бірдің мезгілсіз өткені бар, өзім деген інімен қарындастың дегеніне жетпеген жеткені бар. Тілін тауып жақсымен тілді салған, болмағанды біреудің жүлдес арман, қабар берсе қара жер айтатыным, бауыр бүтін еліңнің ірге саман. Рахмет. Been
аңдайтын замананың ағымында, қоғамның дәл басатын тамырында, халық жайын қапысыз ұғатын да, жанығасты көлгірсіп жағынуға. Өнерде сазгер болды, дара болды, өмірде дегдар болды, дана болды, талай жақсы жандарға үні болды, ақылын аямайтын аға болды. Журналист қай қоғамның да ажырамас бөлігі, заманмен бірге тыныстайтын бекзат өнер. Талғат Әскербайұлы журналистикаға кездейсоқ келген жан емес еді. Әуелден сөз өнері қонғаны өз алдына, қоғамның кез келген құбылысына бейжай қарай алмайтынын осы салаға бағыттады. Ұдайы елдің ішінде жүрді. Газетте Талғат сөзбен салған суреттерді күтіп, халқы елеңдесіп отыратын. Кеңестік кезеңде дамыған өте мықты жанр очерк, яғни өмірден тұтас кесіліп алған боямасыз бейнелер Талғаттың оң жамбасына келген жанр болды. Өйткені өз ауылда өсті, ауылдың барлық тыныс-тіршілігін қапысыз білді. Елі де Талғатын ерекше жақсы көрді. Газеттен телеарнаға барған кезде де Маңғыстаудың ауылдар туралы хабарлар сериясын әзірлеп, ұдайы елден екелі жыраққа кетпеді. Қайнаған өмірдің ішінде қоғамдағы кесек оқиғалардың ортасында болды. Елдің ойы, жұрттың жағдайы ұдайы назарынан тыс қалмай, әр хабарында айшықты көрініс тауып отырды. Ол өскен отбасы, ер жеткен ауыл оның шығармашылығымен бірге үндесіп жатады. Сахна төріне перзенттік арнауды орындау үшін Талғат Әскербайұлының ұрпақтары Атшыбаев Мыңжасар мен Әскербаев Жанарысты шақырамыз. Ассаламу алейкум, көңілі патша көрермен. Біз Талғат бапаның інісі Атшыбаев Мараттың ұлдары едік. Сол асыл кісінің сынықтары. Сол папаға арналған арнауымызды оқуға келдік. Мен папаның қайтыс болғанын бір қызық өзге біреуден басқа жақта жүріп естігенмін. Сол толғанысымды оқып берейін. Папада айтатын еді, өлең қайдан туады? Толқыныстан туады деп. Папаға арнау. Сағыныш деп аталатын сағым мән, естілгенде мен өзіңді сағынам. Мен сол күні сұма жалды көп боқтап, мен сол күні көп адамға налығам. Мен сол күні сұма жалды көп боқтап, мен сол күні көп адамға налығам. Мүмкін халық күтер менен естілең, өлім жайлы білем аз-маз естігем. Ең ауыры ақ папамның қазасын мен бишара өзгелерден кеш білем. Ол кездері мен кішкене бал едім, әлі зерттеп үлгермеген әлемін. Сол кішкене жүрекке жай түскен еді, содан бері табылмады жан емін. Айтайыншы, ақтарып сол жайында, ол жылдары оқушы едім шайырда. Әдебиеттен сабақ болып жатырған бәрі жақсы, ештеңе жоқ ойымда. Сабағыма сын айтады сірәкім, әдебиетте келген кезде байылмын. Ал бұл сабақ өзгеше өтті, себебі айтып жатты шайырларын шайырдың. Мынау біздің Қорабай Ерекен, танимын ғой, мен де жалпы Ерекем. Танимын деп айқайлаймын апайға, отырмаймын, әр өтемін, бер өтем. Содан кейін көрсетеді көмекті, көмек бізді өлеңіне бөлепті. Танимын деп атып тұрам тағы да ол кездегі сезім шіркін бөлекті. Мұның бәрі ақ папамның достары. Ақ папамды неге апай қоспады, әлде енді көрсете ме, білмедім, болу керек ұмытса да басқаны. Алаңдадым, алас сүрдім папа үшін, қасіретке айналама қапашын, дүрсіл деген бала жүрек шыдамай мақтанышпен күтіп отыр папасын. Апай біздің күрсінді де жөтелді, ақ папамның бір суретін көтерді. Жан жағыма қарайладым паңданып, көптен күткен еңбегім де өтелді. Мынау біздің Атшыбаев Талғат ер, сол мезетте ғайып болды бар қатер. Қатеренді болатын сезбеппін, малын ғанай, дене түгіл жанға тер. Ақын еді, сазгер еді, мақты еді, тосын барып бойын әрең тіктеді. Амал ғанша қайтыс болды жақында бала жүрек, дәл өзіні күтпеді. Атып тұрдым,
Sözlerine sengem jok. Mağan kalay onday xabar kelgen jok. Apay nege jalgan narse aytasız? Papam tiri. Papam menin ölgen jok. Estimegen bolarsın dep mugalim, sen almadım, ornuma quladım. Tük estimey, tük köre almay, mengzem bop jılağın geld. Bırak ereñ şıdadım. Sırtka şıktım, ağıl tegil osıldım. Tağdır mağan berdi solay tosun mın. Janarısta şağırşı dep tınşıgıp kulağına sıbırladım. Dosımnın şengelinde ajal degen tek sizdin. Ketip kaptı ortamızdan dep bizdin. Өрт кеудемді ұрып тұрып үніме сол хабарды жылап тұрып жеткіздім. Басылмадым, келді біраз тулағым, тағдырымның шайнай бердім тулағын. Әй жанарыз, бақытсың себебі бұл хабарды айтқан саған туғаның. Рахмет. Ассаламу алейкум. Жүректер атайғана деп емес, алаш деп саққан ағайын. Бүгінгі Атшабаев Талғат папамыздың шығармашылық кешіне қош келдіңіздер. Көп рахмет айтамыз. Көп сөйлемеймін. Папамның өріп кеткен өлеңін мен де өріп, ұстап кеткен ақындық асат аяғын ұстап мен де келдім. Ажалға арыз. Ақ тарамын, ақ парағын өткеннің аспан тіреп тұрмасам да көк кердім. Ботам қайда деп өзіңді маңдала бозын гендей сағыныштан шөккен мұң. Аспан келіп ұрғылайды жер өтесін. Өмір неге сен осындай келтесің? Ғұмырын тез алып кеттің неліктен құлынындай сары даланың еркесін. Сылаң саздың сарынындай естілген самалесті самайымнан ескіреген қақпақтының аңғарына қарайды күн батыстан күнім қоймай кешкіреген. Арыз айтам демеп едім тап бұлай, өмір өзі шешіп кетті тап қырай. Аспанымда қалықтаған әндерді тыңдап келем құлындайын шап қылай. Өмір өмір, алдағансың неліктен, ардақтының араларын кеміткен. Сен біздерден алып кеттің асылды, ал орнына бірдеңені беріп пең. Шалқымалы шымырлатып құйқасын, сағыныш кеп дертке берген шипасын. О дүниені мекен қылған ақ папа, самал болып маңдайымнан сипасын. Ғафыл өмір, қалмағансың кімдерден, ғафу еткін алдағансың күндермен. Сағыныш боп ұшып кеткен ағамның, тастап кеткен мұраларын білген мен. Ағер карман, ілестіліп артынан, сағынышты іздеп мен де алқынам. Сағыныш боп ұшып кеткен ағамның, шаттығыңның көәсі боп шалқымаң. Жылай-жылай, жағамды да жартыппын, аңылдаймын әндеріңе ынтықтым. Ғасырыңа маң-маң гердей сыймадың, маңдайына сыйғызбады құртып кім. Алдыңдан кеп, күтіп алып табылдың, кеттің бе сен керуенінде сағымның. Сайындала сарқыратып төскейін, бірге мен де өзіңді шын сағындым. Сұңғылындай, аққу құстың мұңындай, өмір өтті қысқа аттың қылындай. Әнің жырың тірі кезде тірісің, тіккен туың өтер әлі жығылмай. Сағынышсыз бастар дейсің баққа кім, жылап-жылап жырларыңды жаттадым. Сағынышты саған арнап отырмын, білдірмей-ақ жалғанға дат бар. Рахмет. Мәңгі өлмейтін әндерің артта қалды, уақыт қой айыратын ақ қараңды. Есімің ел халқыңның жүрегінде өшпейді, ескірмейді, сақталады. Талғат Атшыбаевтың аты Маңғыстау жұртының көкірегінен өшпейтін бір есім. Шалқымалы мен сағыныш Талғаттың көзінің тірісінде авторға ел махаббаты, ел құрметін, ел ықыласын алып келген аяулы әндер. Санаулы әндер жасса да, сол санаулы әннің бәрі ел жүрегінен берік орын алып, артында ғасырларға жетердей дауысы қалған бақытты композитор. Сөз өнерінде салған олжасы тіпті орасан. Шұрайлы тілмен көмкерілген талай тұмса туындылар газет беттерінде де, телеарна мұрағаттарында да сақтаулы тұр.
артында қалған қалың елі бар. Көз тірісінде алғаусы сыйласқан атпал азаматтар бар. Өмірін бірге сүріскен аяулы жары, ұлдары мен қыздары бар Талғаттың атын үнемі ұлықтап жүретіні даусыз. Атшыбаев Талғат Әскербайұлы өмірден көшкен соң, замандастары мен тілектес аға бауырлардың естеліктерін топтастырылып, етшеңді жинақ өмірге келді. Талғат өмірінің әр кезеңінде үзеңгілес қатар жүрген азаматтардың жүрек жарды лебіздері, кейіпкердің тұлғасын жан-жағынан айшықтай көрсеткен әдемі жинақ болды. Талғат Атшыбаев өмір сүрген үйдің сыртына ескерткіш тақта орнатылды. Тұлғасын танып, олын ұлықтаған халықтың бұл да Талғатқа деген ыстық ықыласы, биік құрметі. Талғат Атшыбаевтай таудай тұлғасы көз көрген әр бір адамның жадында мәңгі сақталары сөзсіз. Әсіресе бір топырақтан өсіп өнген ауылдастары үшін оның орны әр қашан бөлек. Ендеше естелікке толы арнауды орындау үшін сахна төріне Талғат ағаның ауылдастары Жәнібеков Әзімбек пен Арықбаева Кенжегүлді шақырамыз. Құрметтеріңіз. Маңғыстау Шалқар өлке шаңырақтан жыр селін ағын судай жамыратқан. Өкілі домбыраны қолға алғанда жебейді әрі уағы абылақтан. Шырқатып атын туған босағаның күн сайын жасарамын, жасанамын. Тербелсем 90 тарау терме келіп, бір аунар сәтті қол мен қашағаным. Ақ сөзім ақиқаттың айғақ едің. Сандүлділ, сандуғаштай сайрап едің. Әбіштей ғұлама ғып ұл туғызған, не деген бақыт дедің қайран елім. Жігерін алдаспандай алмас қылып, бар мекен жыр додада жамбас жігіт. Дәстүрін бабалардың балалары келеді абыроймен жалғастырып. Құшағы түннің. Өзіммін, жарығы сүттей айымынау, пернесі кәусер сезімнің, таптырмай маған қойдың ау. Ұшқандай бастан бақ керім, алдым ба әлде ұрлатып, апырау қайда сәттерім, сыйлайтын маған жыр бақыт. Ойлардың теңіз телегей, бұзушем бұрын ордасын, қайырлап қалған кемедей, жоғалтты жабыт. Жорғасын. Ойларға баттым, шым-шымдап, шақырдым тағы күш бөлек, жазбайды қалам бір шумақ, отырғаным мен тістелеп.
Абайша айтсақ, өлді деуге бола ма? Айтыңдаршы, өлмей тұғын артында сөз қалдырған дегендей, Талғат ағамыздың өнерімен өлеңі әлі де жалғасуда, әлі де жалғаса береді. Осыған айғақ ретінде Талғат ағамыздың сөзіне жазылған, әуенін жазған Бекзат 90, ән сылаңсаз. Дәл бүгін сіздердің алдарыңызда тұсауы кесіліп, сіздерге ұсынамыз. Ендеше қабыл алыңыздар орындайтын автор. Қарсы алыңыздар. Қандай бастан да ферім алдында әнде ұрлады, апырау қайды сөктер сұлайтын маған жұлады. Төрінде автор Бекзат 90. Қошеметтеріңіз. Бүгін өткен күнді еске алып, болашаққа бағдар алатын күн. Талғат Атшыбаевтың аты қайта жаңғырмаса өшпейтін анық. Сіздердің назарларыңызға тағы да тұсауы кесілетін ән. Талғат Әскербайұлының сөзіне жазылған Ереген Қорабаевтың әні «Алтын бесік ақжелең». Сахна төрінде Мұратбек Қадырбаев. Қошеметтеріңіз.
Құрметті қауым, Талғат Атшыбаевтың айтылмаған әні сіздер барда мәңгі шырқала берері сөзсіз. Ел көкірегіне самаладай жарық сөзбен саздан ескерткіш қойып кеткен Талғат аға сол керемет әндері мен жырлары халқы барда мәңгі жасай береді. Құттықтау сөз. Маңғыстау облыстық мәдениет архив және құжаттама басқармасының басшысы Байпақов Әбілқайыр Жаңайұлына беріледі. Ассаламу алейкум, құрметті көпшілік. Маңғыстауда жаратқанның өзі берген сыйы тау тұлға азаматтар өте көп өткен. Дүниеден өткеніне 10 жылдан аса уақыт болғанына қарамастан не халықтың ықыласы қандай. Осы Талғат ағамыздың шарасы өтеді дегенде ел халық қолдап жатыр. Бір мықты нәрсе бар, бұл халықтың жады. Халықтың жадына жақсылықтың жаршысы болып, жақсы дүниелерді, жақсы әндерді, ізгілікті көп жазған адамның өзін тарих жарқыратып осылай алып шығады екен. Сондықтан да тамаша әндерімен жаңа осы кеш барысында өздеріңіз көріп отырсыздар, журналистика саласы болсын. Газетте де жасаса да, телеарнада жасаса да, қай жерге Талғат ағаның қолы тиді, барлық жерде де өзінің кәсіби маман екенін, ән жасаса да, әннің ең мықтысын жазатын дәлелдеген азамат. Сондықтан да Талғат ағаның отбасына, тумаластарына, апай сізге. Енді Талғат ағаның шығармашылығына бүгінгі арналған кеш, еске алу кеші, өздеріңіз байқап отырғандай, Талғат ағаның айтылмаған, бұрын сахнадан шырқалмаған әндері өңделіп шырқалып жатыр. Әлде де Талғат аға жарқырай түседі деп сенемін. Енді Маңғыстаудың Швейцариясы деп аталып кеткен шайырдың өзінің топырағы қасиетті топырақ, себебі шайырдың өзінен шыққан адамның не әнші болады, не ақын болады, қарапайым адамның өзінің сөздің төркінін түсетін мықты азамат болады. Әңгіменің расы керек, осы залда жалпы Маңғыстау өңірінде шаралар көп деп өтеді. Бірақ бүгінгі шараның ерекшелігі өзім көріп толқып тұрым, себебі ешкімді мәжбүрлемей, өзінің азаматтығымен, өзінің жақсы қасиетімен халықтың жүрегінен орын алған Талғат Атшыбаевқа деген құрметтеріңіз үшін бүгін қаумалап келгендеріңіз үшін үлкен алғыс білдіремін. Және де осы шараның өтуіне атсалысқан барлық әріптестеріме, Маңғыстау облыстық филармониясының әншілеріне, облыстық шығармашылық орталығының ұжымына үлкен алғысымды білдіргім келеді. Үлкен рахмет. Келесі сөз Дүзел апамызды ортаға шақырайық, сізді құрмет қошеметпен қарсы алайық. Қош келдіңіздер бүгінгі Талғаттың
şarmaşlık kesine, yani eskalı kesine. Arine, bugün bir bizim otbasım üçün, tomalaslar üçün erikşe kün bolıp esepteledi. Ustan 10 yıl bırın şarkı sağınış bolsam Armani degen kitabı şark körgen, sonun tısağı kesilgen, ardında kalan ändere orındalgan, estelikler aytılgan. Bugün mine sonun jalgası dep bilemin. Sözümen sazın jarastırıp, özünün jüreginen çıkan sazda äwenderin halkka, halktın jüreginde mängi uyalatatını sözsüz. Ärine, ol änderdi sözün jazıp, änderin jazalmay ketti. Sebebi densaulığına baylanıstı. Sol önerge önerin kişkene artta kaldırdı. Şanağı orındalgan altın besik ağjilen sılan sazdın sözüm jazıp tağırıbın koyup sazın jazalmay getti. Öte ökünüştü. Sağınıştı alğaş şetpe kentinde tırgan kezde osu ek ende jazgan buladın. 18'im ağjayıqta boldanız, sol şaqtardan sortbaq sırt qozğanız. Aytıp bitir negere qız bop kete jazdab edim. 20 qız dep özinin sol qızlardın ortasında jalqız ul bolıp ortalarında jürgen bir azamat edim sol qızlarga men bir sağınış deytin ən jazğan bolatmın dep mağan sonu dombramen ekeumiz bir şay içip oturğanda orındap bergen. Budan keyin sol Oralda okuğan kızlarına Oralda okuğan men grupasında köpçülük kızlar bolsa Maŋgıstaudun kızları Akşa bar, Akkenje bar tağı sol sıyaktı kızlar Nurjamal gelip otur bugün. Sol kızlar sahnaga şakırım gelip tur men kazır. Atıraudan kelgen grupalası Akkenjeni Akşanı Nurjamaldı. Kelgiz, kelgiz. Talgat ekeumiz 1985 yılı kol ustasıp şaŋıraq köterdik. Sol köterген şaŋırağımızın içinde kuanış da boldı. Bir kedir budur yerlerde boldı. Adamın ömürge şarık dünyaya kelgenden keyin kuanışı menen kıyındığı birge jüredi qoy. Boldı onday. Bırak ekeumiz sonun bärin jeŋe bildik. Adamın ömürü birneşe kitaptardan turadı tom-tom. Sol kitaptardın her bir parağın kuanışqa böledik. Ol kuanıştar ömürge äkelgen ekeumizdin büldürşindermiz, jannatımız, kızımız, uldarımız, sayran däwrenimiz. Olar da kazır biktirge köterildi, şaŋıraq kurdu. Olar da olardan da nemere jender süydük. Allah'a şükür sol kızıktardı kelin sürdük. Kız uzattık. Әрине оның бәрін көре алмады, көргені де бар, өкініштілері де бар, болмады-ау деген сол тойларда. Оның барлығы әрине Алланың ісі. Аллаға сол Талғат керек болды. Асықтырды Талғатты Алла Тағала. Шақырды кел мында деп. Ол Маңғыстау жеріндегі Шайыр ауылының Есібай деген жеріне барып мекендеді. Сол жақ менің мәңгілік ауылым деп. Сылаң сазды ойланып, толғанып сол Бекзат дейтін бауырымызға бердім. Оның да нағашысы шоңай екен. Өзімнің нағашымның ән мен орындайыншы апа деп
өзі рұқсат алып орындаған болатын. Үлкен рахмет Бекзат бауырыма. Ағаларыңыздың осындай керемет сазы мен сөз жарасқан әдемі өнерін халыққа паш етіп, осындай қылып керемет дүние жасап көрсетіп жатсыздар. Сіздерге отбасымның атынан, сіздерге туыстарымның атынан мың алғыс. Алла разы болсын. Енді мына жерде Талатының енді мынау бірге оқыған группаластарының бәрі Оралда, Ақтөбеде, Атырауда, осы Ақтауда, Таушықта, осы жерлерде қыздар, жақын жерімізде енді алыстан келетін қыздарымыздың отбастарына жағдайына байланысты келе алмай қалды. Осы жерде келіп отқан қыздарға қош келдіңіздер деп мына халыққа өздеріңіздің бір ауыз тілектеріңізді айтыңызшы дегім келеді. Бәріңізге бір сәлем Маңғыстаудың маңғаздары. Мен Атыраудан келген Талғаттың группаласымын. Біздің группаның кредосына айналған, мақтанышына айналған, біз группамыздың 4 жыл бірге оқығанда, қазір қашан оқыдың десек, біздің атауымызға айналған Атшыбаевтың группаластарымыз. Біз осылай, осы сөзді мақтанышпен айтамыз. Сырт көзге сұлбасы батыр тұлғалы болған мен, жүрегі сондай нәзік, әдемі әннің авторы Талғат біздің ортамызда жаңа жалдығара деген сөзді синоним қалай өте тамаша қойған шынымен де. Ол тек сазгер, ол тек ақын емес, ол әннің сөзінде өзінде жазатын керемет автор болатын. Сабақ үстінде мысалы кейде жоқ, көп жоқ болып кететін. Сонда ол анау Қадыр Мырзалиевті көзбен көріп, қандай бір керемет адамдар келсе, ол енді зып беріп сол жоқ болып кетеді. Біздер сабақта отқанда кейіннен мына кітап шыққанда оқысақ ол небір мұғалімдердің өзі оған үлкен үмітпен қарайды екен. Қашып жүрген адамы алдынан шығады жаңа мұғалімнің. Мінекі сондай сәттер, болар бала деген көп нүкте ар жағынан, содан көрінеді. Бүгінде біздің арамыздан шыққан 4 жігіттің енді тірлікте жүрген біреуі бар, өкпелеп тұрмыз. Жаяу жетсе де жететін осы Батыс Қазақстанда тұратын еді ғой деп, неге келмеді деп. Енді әйел адамдар расын әртүрлі шаруамен келе алмай қалды. Біздер бұдан 2-3 жыл бұрында осында келіп кеткен біз Талғаттың басына тәуе етейік деп. Талғатты көрейік деп. Мінекі біздің ортамызда біздің группаның мақтанышы болатын сіздің Талғаттарыңыз. Біздің Талғатымыз. Осы Маңғыстаудың маңғаз даласындай жүрегі кең анау мақпал мақтанышымыз еліміздің әнші. Анау тоқтар айтып жүргенде әнін сіздің Талғаттарыңыз. Біз сіздермен біргеміз. Аман болыңыздар. Ұрпағының бақытын, жақсы күндерді, жақсы жағдайларын естіп отырайық. Сіздермен келесі 20 жылдығында тағы-тағы сондай сәттерде кездесейік деген келеді. Аман болдырыңыздар. Маңғаз Маңғыстау, тамаша ұлдарды әкеле беріңіздер Талғатқа ұқсаған. Қалеке, кешімізді қорытындылайық. Біреулер бар, 300 әнмен көрінбей жүрген. Біздің Талғат ағамыз 3 әнмен Қазақстан аумағына белгілі болған азамат. Ал. Жатқан жер жайлы болсын, жақсы күндерің көп болсын, жаңа айтқан 20 жылдық кешінде амандықпен жүздесейік. Ассаламу алейкум, құрметті көпшілік қауым. Мынау енді бүгін Талғат ағамыздың кешіне қош келдіңіздер дейміз. Енді мен көп іштен айтпай қояйын. Енді осы келген халықтан ақ көруге болады ғой Талғат ағамыздың қандай екенін, қандай болғанын бәрінде.
енді жаң айтып отыр, айтылмаған ән, көп әндері бар еді. Ол тәкең балконда тұрып айтады, мен шәмшіммен сырласу үйтін ән шығардым, онында бір шығар алмай қалды енді, қалып қойды ол өлеңдері. Көп әндері қалып қойды енді, бірақ соның ішінде бір үш әнімен Қазақстанға белгілі болып кетті. Ал енді қош келдіңіздер, рахмет сіздерге. Мен көп ұзақ сөйлемей қояйын, мына жан жақтан келіп отқан группалас апайлар, қош келдіңіздер. Барымыз Талғаттың тумаластары, әңгіме жоқ. Барымыз Талғаттың тумаластары. Енді мен тек просто мына жерде бір екі үш адамға бір қосып жіберейін деп отырмын. Мына қыздарға айтып отырмын, сценарийге қосып жіберін, көп болса бір үш минут, бір осы жерде бір төрт құрдасы келіп отыр Талғаттың. Исағали, Болат дейтін ағамыз, Баяман дейтін ағамыз, Санақ дейтін ағамыз бар. Осы төрт құрдасын шақырайын деп отырмын. Сол кісілер айтсыншы. Бекен ағам бар ма? Бекен ағам да келіңіз. Қалеке, қысқа да нұсқа сөйлейік. Осы кештен кейін айтылатын сөз, айтылар лебізді кешкі аста айтыла жатады. Құрметті халайық. Бүгін енді мынау менің бауырым Талғаттың шығармашылық кешіне барлық осы әдемі Ақсарайдың ішіне жиналған көпшілік қауым, барлықтарыңыз қош келдіңіздер. Енді бұл Талғаттың өнеріне сусындап қалған, шөлдеп қалған халықты бүгін осы залға толы адамдардан көріп отырмыз. Барлықтарыңызға рахмет, Алла разы болсын. Өлі жебемей, тірі байымайды деген соның рухы үшін, Талғаттың сыйластығы үшін бүгін осы залды толтырып келіп жатқандарыңызға, әдемі көрермен болғандарыңызға мың алғыс. Алла сыйласын, дендеріңізге саулық, бастарыңызға амандық, бауырларыңызға бүтіндік тілеймін. Мен Талғаттың қарындасымын. Талғат дейтін әдемі өнердің адамы. Ол манадан бері адамдар айтып жатыр, оның бәрін айта кететін. Ақжаңғыр менен араласып келген жан бауырым, бұл өмірге сыймады. Әдемі ақ жүретін, әділ жүретін, жүрегі аппақ, өзінің ортасына, ағайын туысына, дос жаранына, қатар құрбысына осы ұзыншама халыққа қадірі қашпаған әдемі азамат болып еді. Бірақ енді өмірге ешқандай орны болмай, орны болмай өмірден өтіп кетті. Иманды болсын деймін, алдынан жарылғасын, жатқан жері жарық болсын, төсегі мамық болсын. Енді алды өзіне құт, арды бала шағасына құт болып шақсы өмір сүріп жатыр. Артында жеңгеміз қалды, бала шаға қызы қалды. Енді соларға денсаулық берсін, Алла амандығын берсін. Енді ағамыз үшін осыншама туыс, осыншама халық жиналып жатыр, сіздерге тағы да айтам, мың да бір рахмет. Алла разы болсын. Осыны ұйымдастырып жатырған өнер саласындағы адамдар, енді атын атып түсіндірмей ақ қояйын, барлықтарыңызға денсаулық берсін Алла, жанұяларыңызға амандық берсін. Жаңағы айтқандай, бастың амандығы, деннің саулығы, бауырдың бүтіндігін тілеймін. Жақсы күндерде кездесейік. Рахмет. Қуанышты күндерде кездесейік. Тәкеңнің өзі айтатын еді, тойда бара жатқанда, тойдан келе жатқанда тойдың үстінде кездесейік деп. Қуанышты күндеріміз көп болсын. Барлықтарыңызға сондай тілек тілеймін. Аман болайық. Ол кісінің қадірін, әнін, өлеңін сыйлайтын адамдар келіп отыр, сондықтан оның бәрін солай айтып былай айтып тұрмауымыз керек. Енді мен Талғатпенен бірінші, екінші, үшінші класс Сәйір дейтін жерде бірге бастап оқыдым. Әліппені сол жерден бірге бастадық, жаңа мана айтылып кетті. Біздер сол амен бұны оқи алмай отқанда ол кісі Социалист Қазақстан газетін зулатып оқып отыратын еді. Сондай қызығатын едік. Енді содан кейін әртүрлі мектепке кетіп қалдық. Ағаларымыздың жұмыстарының ретімен мен басқа мектепке кетіп қалдым. Артынан бірталайдан кейін Оралда кездестік. Оралдың ол педиосына келіп, біздер селқозинстқа түстік.
Сөйерде енді сүйінтік жастық шағымыз жалындаған бәрі бір көтті ғой енді. Мына жерде Қуаныш деген азамат бар, Өсер деген азамат бар қатысып отыр семьялары менен. Енді бұл Тәкең былай пенис тоққан мен мына группаластары біледі енді қыздары. Ол біздің селқоз үйісті жүрді көбіне. Оның жаңа демалатын жері, ұйықтайтын, тамағы жетін бәрі селқозда түгел. Әйтеуір пенисқа барады соған. Сондықтан көп жігіттер селқоз үйісті бітірген деп те есептеп, біздің бірге оққан жігіттердің бәрі сол Талғат деп соны сыйлап, соны құрметтеп солай жүретін еді. Ал енді Тәкең дейтін керемет азамат жігіт, енді өзі бірге жүргенде, тірі жүргенде ойбай Талғат қой деп жүреміз ғой, жасыратын жоқ. Тамағымыз ішеміз анау мынау. Ол артынан енді өмірде өткеннен кейін осындай кештерде адамның қадірі, оның сондай үлкен ұлағатты адам екені, азамат екені ерекшелей беріледі екен енді. Сондай сезініп отырмыз, көзімізге жас та келіп отыр. Шындығында адам әлгі жастайынан бірге жүрген дейтін, матаның жаңашы жақсы, достың ескі жақсы депті ғой. Ескі дос жақсы, ескі досқа жетеді ештеңе жоқ. Ал Тәкеңнің жатқан жері жайлы болсын, жаны жәннатта болсын. Мына дүл құрдасымызға, ұрпақтарына, балдарына, тумаластарына осындай елдің алдында еске алып жатқаны, бәріміздің де есімізге түсіп жатқанына қатты қуанып тұрмыз. Енді Тәкең енді соны былай жүргенде де сол уақытта сыйлап жүретін еді, соны қалай екенін білмеймін. Әйтеуір Тәкеңді жоғары шығарамыз, жаңағы жыл жұмсағымыздың бәрі соның алдында төсейміз. Әйтеуір қалай екенін білмеймін. Сонда бізді мысы басып жүретін ғой қай уақытта да. Ал аман болайық, деніміз сау болсын. Рахмет. Облыстық мәдениет бөлімінің басшысы Әбілқайыр бауырымызға үлкен рахмет, сіздің ұжымыңызға үлкен рахмет. Менің бір ауыз ұсынысымды қабыл алып, осындай керемет дүние қылып, керемет қылып Талғаттың өнерін халыққа паш еткеніңізге сізге үлкен рахмет. Алла разы болсын. Бүгін осы облыстық мәдениет бөлімінің ұжымына осындай бір Талғаттың рухының атынан, өнердің атынан сізге осындай бір сыйлық тапсырамын. Құрмет, қошеметтеріңіз. Маңғыстаудың барлық жайсаңдары мен жақсыларын дәріптеп жүрген мәдениет басқармасына қарасты облыстық шығармашылық орталығы бар Ақмарал Шырақбайқызы бастаған ұжым. Мен апай сізге уәде беремін, Талғат ағамыздың көзіндей болып сол орталықта ілініп тұратын болады. Өткенде ғана 23 жылдың соңында ол орталық өзінің 20 жылдық мерейін атап өткен болатын. Үлкен рахмет сіздерге. Қадірлі көрермен, құрметті өнер сүйер көпшілік, осы менің композитор, ақын, журналист, көсем сөзші Талғат Атшыбаевты еске алуға арналған айтылмаған ән кеші өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.